Bismillah. Barşanızğa Allah'ın selamı olsun bu otokanlarım. Al kendi ballar, jaqsılap jayğasıp alğan bolsaŋdar, onda bugünkü ertegimizde bastayıq. Ataşım, bugünkü ertegimiz ne turalı? Bugünkü ertegimiz, tört oluna umutulmaz öbürlük sabağın üretken dana qariya turalı. Kulunşaqtarım. No bir kızık. Ertek sattı oy, ataşım tezdirik bastayık. Aynalayın, al endişe bastayık. Ерте-ерте-ертеде дана қариялардың бірі төрт баласына өмір сабағын үйретіп, асығыс шешім қабылдамауға тәрбиелемек болыпты. Осы мақсатта оларды елден жырақта орналасқан алып тарақты көріп қайтуға біртіндеп жіберген көрінеді. Төртеуі жылдың төрт мезгілінде барады. Қыста барған алғашқысы әлгі ағашты көріксіз әрі қорап кеткен екен деп сипаттапты. Көктемде барған екіншісі жоқ, ол ағаш жасыл желек жамылған, әдемі дарақ депті. Ағашты жазда көрген үшінші бауырлары екеуінің сөзіне таңданып, оның бетін гүл жапқан, аңқыған керемет жұпар иістеді ғой дейді. Төртінші кенжел, сендер сонда ондағы самсап тұрған, уылжыған тәтті жемістерін көрмедіңдер ме дейді. Төртеуінің сөзін түгел тыңдап болған көпті көрген көнегөз әкелері, сендердің әрқайсыңның айтқандарын шындық. Бірақ өз көргендерің дарақтың дәл бағасын беруге жеткіліксіз. Өйткені дарақ әр мезгілде әр түрлі сипатқа еніп отырады. Ал сендердің көргендерің төрт мезгілдің бір ғана. Міне, көрдіңдер ме? Дәл осы секілді әр адамды бір сипатына қарап, не бір жағдайда көрсеткен мінезіне қарап бағамдап, түсінік қалыптастыруға асықпау керек. Асығыс шешім оңдырмай опық жегізіп, көп жақсылықтан махрым қалдыруы мүмкін деген екен. Мінекей балалар, бүгінгі ертегі осымен аяқталды. Ал енді бүгінгі ертегім сендерге ұнады ма? Я атасым, ұнады. Аташым, мен сіздің ертегіңізді тыңдаған соң басқалар жайлы тез шешім қабылдаудан аулақ боламын. Жарайсыңдар менің ақылларым. Ертегінің мәнін жақсылап түсініп алыпсыңдар. Барлықтарыңа Алланың сәлемі болсын. Амандықта жүздескенше.